Қара күйеге боялған мына пәтер Тургенев көшесіндегі нөмірі 88-ші үйдің 3-ші қабатында орналасқан. Жалын тұтанғанда үй иесі Гүлзат Қайболдина балаларымен туыстарының үйінде болған. Себебі оқиғадан бұрын пәтері суға кетіп, жөндеу жұмыстарын жүргізуге мәжбүр болған. Өрт түнгі 2-лер шамасында тұтанған. Өрт сөндірушілерді көршілері шақырыпты. Осылайша бір түнде жалғызбасты ана баспанасыз қалды. Енді мен Тургенев тұрамын, 37-ші квартирада. Осы 14 күні, осы майдың 5-ші күні субота таңғы жуық үйімнің өрт алды. Өрттің салдарынан енді сол өрттің салдарынан ешқандай енді үйден ішіме қалмады деуге де болады, өйткені өрт бәрін алып кетті. Үш баланы жалғыз тәрбиелеп отырған әйел жылы ұясын 2019 жылы 10 жылға ипотекаға алған. Әлі банк алдындағы қарызын толық өтеп үлгермеген ол, енді мына пәтерді күрделі жөндеуден өткізуге жалғыз өзінің шамасы жетпейтінін айтады. Өзім жұмыс істеп, және туысқандардың арқасында ипотекаға осы үйді алғанмын 2019-да. Білмеймін, үкіметтен осы уақытқа дейін мен көмек алып көрген жоқпын, шыны керек. Тек қана жұмыспенен, өзінің еңбегіменен қазір өзінің үш балдарымды жетілдіріп, ешкімнен кем қылып өсіріп жатқан жоқпын. Енді қазір дәл қазір бұндай жағдайда не айтарымды білмеймін. Енді басыма түсіп тұрғасын, мен осындай қандай көмек болса да ризашылығымды білдіремін, болды. Осындай істі жасап беріңіздер, елестеп беріңіздер деп айта алмаймын, өйткені қазір білесіздер. Әркім өзінің жаңа халықтың жағдайы, әлеуметтік жағдайы білесіздер. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде Гүлзат Қайболдинаға үкімет тарапынан бір реттік ақшалай көмек көрсетілетінін айтты. Ол үшін зардап шегушінің қолында төтенше жағдайлар қызметінің өрт жөніндегі хаттамасы болуы керек. Қалалық мәслихаттың 114-ші шешіміне сәйкес қолдарында актісі бар болса, ЧС-тен, қалай дейді, төтенше жағдайлар бөлімінен хаттамасы қолдарында бар болса, бізге Некрасова 112-ге келіп, жеке куәлігін, арызын жазады. Сосын комиссияда қарап, сол комиссияның шешімімен бір реттік төлем беруге мүмкіндіктер бар. Бірақ реттік көмек 100 мың теңге көлемінде. Аталған хаттаманы зардап шегуші қолына 15 күннен кейін ғана алады. Дегенмен үкіметтен берілетін 100 мың теңге түгелдей жалын шарпыған пәтерді жөндеуге жете қоюы екіталай. Сондықтан жалғызбастана қайырымды ақтөбеліктердің қолдауын сұрап отыр. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік.